Театрға жаңашылдық жетіспейді. Ақтөбедегі Тахауи Ахтанов атындағы облыстық драма театрға тың серпіліс пен шебер режиссерлер керек. Бұл бірнеше жылдан бері шығармашылық тоқырауға ұшыраған ұжымның пікірі. Театрда үш труппа бар: орыс, қазақ және сатира театры бір шаңырақ астына біріккен. Қаржы жағынан қиындықтар болмаса да, шығармашылық жағынан жаңғыртуға жет болып тұр. Халық өнерді бағаламай ма, әлде қойылымдар көңілдерінен шықпай ма, әйтеуір театрға ағылған көрерменді көп көрмейсің. Ғимараты бірер жыл бұрын жөндеуден өтті. Сахна заманға лайықталды. Труппалардың қатарына жыл сайын жас актерлер қосылып жатыр. Олардың көбі жергілікті оқу орындарының өнер факультетін бітіргендер. Бір қарағанда театр өнерін дамытуға кедергі жоқ сияқты. Сонда не жетіспейді? Театрды біріншіден көтеру үшін жақсы репертуар керек, жақсы актер керек, жақсы кәсіби режиссер керек. Сосын жақсы театрға жарнама, ақпараттық жұмыстар керек. Сонда ғана біз театрды көтере аламыз. Нұрлыбек Жұбатқан жарты жыл бұрын директор болып тағайындалды. Бұрын сатира саласында жүрген өнер иесі драма театрды дамытуға білек сыбана кірісіпті. Театр жанынан шығармашылық зертхана ашылған. Театрға салмақты дүниелер ұсынып жатқан ешкім жоқ. Сондықтан көп сценарийлерді өздері жазады. Кейде басқа облыстардан режиссерлер шақырылады. Қазір Қарағанды театрынан маман келіп, жаңа қойылым дайындап жатыр. Жас актер Абзал Құдайбергенов басты рөлдердің бірін сомдайды. Біздің театрда айлығымыз аз. Бұл мен семей асыра алмайсың. Мен мысалға жолдасым, екі балам бар. 30-тың ояқ-бояғы айлығымыз. Сол өнерді сүйгендіктен бұл жерде біздің театрда өнерді сүйгендіктен жүрген шығар біраз адам. Театр басшыларының өзі мардымды жала қалмайды. Бір емес, бірнеше қызметті қатар алып жүргендерге де қосымша ақша төленбейді. Директор мен зам директорға екеуміз сол 50 мың айлықпен отырмыз. Неге қосылмайды дейді ғой. Мен 33 жыл бойы актер болып келдім. Мысалы, директорлік қызметімді атқарып жүрсем, зам директорлік орынбасарлығым. Мен актермен сахнаға мен күнде шығамын. Сонда сахнадағы мен ақшам қайда? Осы бір заңға біз жоқты қарсы келе алмаймыз. Труппалар жылына 10-нан аса спектакль қояды. Оның жартысын бюджет қаржыландырады. Қалғаны театрдың өз қаржысына шығарылады. Жақында театрға екезу мемлекеттік сатира театрының ұжымы келіп қосылды. Жастардан құралған театр жаңаша тың идеяларын ала келіпті. Оны алдағы уақытта сахнадан көретін боламыз. Ақсәуле Байменшина, Болат Молдағалиев, Айбек Дәуітов, Ақтөбе.